Намаз алғашқы парыз болған кездері, жамағат ең бірінші оқылып атқан кездер екен Медина қаласында. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам рукуға барып, Субхан Роббил Азим деп 3 рет айтып болғасын, басын көтерген кезінде Сами Аллаху лиман хамидах деп айтқан екен. Алла мақтаған адамды естеді деп. Сонда бір сахаба толғанып, Раббана лакал хамд хамдан каthиран тайибан ва мубаракан фих деп айтқан екен. Мағынасы, Раббым саған мақтау болсын. Сондай бір мақтау, ол көп, көркем және оған береке жауған мақтау деп айтыпты. Айтып жіберген ғой енді намаздың ішінде. Намаз біткесін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтыпты. Әй, осы сөзді кім айтты, кім қосты депті. Сонда әлгі сахаба кінәлі болып, мен айтып едім, Расулалла, дұрыс болмай қалды ма десе, жоқ, бәрі жақсы болды. Мен саған айтқым келген нәрсе, сенің осындай керемет мақтау сөзіңді мен жеткіземін, мен жеткіземін деп 30 періште таласып Аллаға қарай жүгіріп кетті деген екен. Айтқым келгені,